сөйлесем қорқып. Мен осы ауылға қате Өткен жылдың тамыз айында іске қосылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасы өз қатарына 2700 белсендіні біріктіріп үлгерді. Қысқа ғана уақыт ішінде еріктілер бюджеттен заңсыз жолмен жымқырылмақ болған 7 миллиард теңгеден астам қаржыға тосқауыл қойды. Мәселен, Орал қаласының еріктілері қала әкімдігінің құны небары 4 миллион теңгені құрайтын бейнеконференция жабдығын 45 миллион теңгеге сатып алмақ болғанын әшкерледі. Саламатсыздар ма? Сіздер «Стоп! Жемқорлық» бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда Жаудыр Орасхан. Жемқорлық талайдың мансабына, табысына, өмір сүру сапасына кері әсерін тигізіп келеді. Және бұған қарсы күресте бір ғана сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің дәрмені де, пәрмені де аздық етіп тұр. Себебі жемқорлық елдегі жауыннан кейінгі саңырауқұлақтай бүкіл саланы жайлап алған. Жалғыздың үні жаяудың шаңы шықпас, сондықтан жемқорлықпен ел болып күресуге көштік. Және тап қазір жемқорлыққа қарсы күресті сіз де, мен де бір кісідей жүргізе аламыз. Бірақ мұны кейбіреулер сияқты тура мағынада түсініп, қолыма билік пәрмен берді деп шатастырмаңыз. Мұнда жаптым жала, жақтым күйе деген құр сөз аздық етеді. Сөздің, құжаттар мен нақты фактілерге сүйенген болуы тиіс. Бұл жерде мемлекеттік органдардың шын керек ресурстар жетпейді. Дұрыс қой. Бір нақты бір ақпарат келмесе, бір ақпарат келмей, олар мысалы іс қозғау шеңберінде ол жарайды бір мәселені көтереді, тиісті жауапкершілікке тартар, үкім шығар, сонымен шектеледі. Ал енді қоғамдық бақылау деген не? Өзіңіз мысалы сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамасында қалай көрсетілген кез келген заңбұзушылық пен оның үшін жаңағы сыбайлас жемқорлық бағытында кез келген жеке тұлға немесе қоғамдық бірлестіктер күресе алады. То есть біз субъекті болып табыламыз. Түсіндіңіз бе? Сізде. Біз қоғамдық бақылау жасамас бұрын міндетті түрде тапсырыс беруші органдарға хат жолдаймыз. Біз осындай нысанды мониторинг немесе қоғамдық бақылауды жүзеге асырамыз деп. Түсіндіңіз бе? Осыны алдын ала қоямыз, ол кісілер рұқсат еткеннен кейін сол объектіге біз кіреміз. Жоғарыда атап өткендей, Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамасына сәйкес кез келген азамат сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін көзбен көрген болса, тиісті мемлекеттік органдарға жүгіне алады. Балаңыз баратын балабақша, мектеп, өзіңіз тұратын тұрғын үй, жүретін жол, жалпы кез келген саладағы пара беру, ақша жымқыру фактілерін өзіңіз тұратын аудан немесе қала облыс еріктілерімен бірге әшкерелей аласыз. Биліктегінің бәрі жемқор деп сатының үстіне астынан шығатын ұмытып жатамыз. Ал елге шын жаныңыз ашса, білек сыбанып түркістандық жастар сынды қоғам санитарына айналыңыз. Түркістан қаласында еріктілер жылу энергиясын есептеу кезінде тарифтер негізсіз көтеру фактісін анықтады. Көп қабатты тұрғын үйлерде есептеу құралдары орнатылғанына қарамастан есептеу шаршы метрмен жүргізілген. Бұл жылыту құнының өсуіне әкеп соқты. Осы қабылданған шаралардың нәтижесінде 32 көп қабатты тұрғын үйдің 2000-нан астам тұрғын үшін шамамен 13 миллион теңгеге қайта есептеу жүргізілді. Сонымен қатар тағы да айта кететін нәрсе, ол антикор еріктісінің көтеруімен 7 ай бойы жастар практикасынан өту жолдамасын ала алмай жүрген медицина маманының түлектері, яғни 39 түлек осы мамандықтары бойынша бастапқы жұмыс тәжірибесін алуға жолдама алды. Бұл жұмыссыз жүрген жастардың жұмыспен қамтып, оларға тәжірибе жинауға мол мүмкіндік беретін бағдарлама. Кейбір өңірлердегі еріктілер қатарына қосылған белсенділер мен блогерлер заң бұзу фактілерін анықтап, күдіктілерге қоқан лоқы көрсетіп, қаржы да талап еткен. Ерікті деп ата айтып тұрғандай, бұл қызметіңіз үшін сізге ақша төленбейді, бірақ елімнің бүгіні мен болашағы алаңдатады деген белсенді азаматтар елді мекендердегі мәке, сәке, пәленшенің құдасы, түгеншенің қыз күйеуі деген тұрмыстық таныстық жолмен жүзеге асып жатқан қылмыстарға антикормен бірге тұсау салып жатыр. Мұндай мәселе мына Ақмола облысында болды. Бір елді мекенде бір азаматша, енді фамилиясын айтпай қояйын, осы үйі бұзылып
қалай оның қаражатын жаңағы компенсация қалай алам деген осындай сұрақпен келді. Бірден сол жерде мекеменің басшылары жаңа бағалау жұмыстарын жүргізді де, ол кісіге 521 мың теңге жаңа қаражат алатындығын жөнде және де бірден құжаттарын көмектесіп арызын жазғызып, қазіргі таңда ол кісі 521 мың теңгесін қолына алып отыр. Олардың қолында енді шынымды айтсақ ондай бір билік жоқ қой, сондықтан да ол барғаннан кейін сол мекен, сол елді мекенде қандай мәселе бар, соның барын зерделейді, мониторинг жасайды және де оны енді біздің антикор департаменттеріне айтып келеді. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға берілген қаржы мен қалтасын толтырғысы келген кейшенеуінді ел қазынасына жиналған жылудың 1 миллиард теңгесін жымқырмақ болғанда ұсталды. Еріктілердің айтуынша, заң бұзушылықтың көбі мемлекеттік сатып алу порталымен тауар алу арқылы жүзеге асырылады. Иә, бұл бәріміз білетін тендер. Яғни, бір заттың нарықтағы бағасын 10, кейде 100 есеге көбейтіп қойып, артылған ақшаны өзара бөлісіп алады. Біз көбінесе осы баға, тауар сатып алу бағаларына көп көңіл бөлдік. Өйткені өзіңіз білесіз, көп деген нәрсе, мысалы, кез келген мысалы компьютерді алайық, немесе стол, мүлік столды алайық, орындықты алайық, көп деген мемлекеттік органдар бұны шыны керек бағаны екі есе, үш есе, үстер бағалады. Қазір енді Құдайға шүкір дамыған заман, кез келген сайттан көруге болады. Бұл жалпып, жобалап, бұл мысалы алатын мүлік қанша тұрады екен нарықта. Біз былтырғы жылы биылғы жылы осы, биылғы жылдың осы 7-ші айы міне аяқталып келеді. Біз осы 6 айдың қорытындысымен 8 миллиардқа жуық ақшаны үнемдедік. Бұл мемлекеттік органдардың, мемлекеттік кәсіпорындардың тауар сатып алуға қойған бағалары, жоспарланған бағалары. Біз әрине сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментіне хат жолдау арқылы осы кемшілікті біз қалпына келтірдік. Мысалы бір ғана мысал айта кетейін. Қазақстан осы ағымдағы жылдың ақпан айында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің қызметкерлерімен бірлесіп мемлекеттік сатып алу порталында мониторинг жүргізу барысында Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің 65-235 әскери бөлімі 89 миллион 200 мың теңгеге планетарлық роботтандырылған сканер тауарын сатып алу жоспарланған. Әрине, бұл енді бұл жос біз сканерді біз маман емес біз, немесе бір сатып алу сатумен айналыспаймыз, бірақ арнайы бір сайтқа кірсек, осындай жаңа айтып кеткен тауарларыңыз 89 емес екен, 15 миллионға 20 миллионға сатып алуға болады екен. Біз сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің волонтерлары есебінде тұрғындарға заңды тұрғыда көптеген көмектер көрсетеміз. Одан бөлек біздер, мына өздеріңіз білесіздер, осы 2024 жыл біз үшін өте қиын жыл болды. Қиын болғаны соншалықты, мына су тасқынынан зардап шеккен тұрғындар болды. Сол тұрғындарды әсіресе біз Ақтөбе қаласында емес, алыс аудандарға шығып, сол тұрғындарға арналып салынып жатқан үйлерді мониторинг жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Мониторинг жұмыстары жүргізу барысында байқалған кемшіліктер болсын, я болмаса өзіміздің ұсыныстарымызды айттық. Көріп отырғандарыңыздай, бас аяғы бір жылдың ішінде еріктілер сіз бен біздің салығымыздан бүйірін толтырып отырған бюджеттің миллиардтарын үнемдеп, бірталай шенеуніктің соңына шама алып түсті. Бұлай күреспесе, ел игілігіне бағытталған қаржы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетпек. Иә, экран алдындағы сіз де мына мен де өзіміз білетін саладағы жең ұшына жалғасқан жемқорлыққа тосқауыл бола аламыз. Ол үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің еріктісі қатарына қосылу керек. 2022-2026 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттың тұжырымдамасының басты бөлігі мына халықтың құқықтық сауаттығын арттыру керек. Антикордың бірінші қызметі ол превенция қызметі. Превенция қызметінің де бір бөлігі талдау, жаңағы тәуекелдерді анықтаумен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Сондықтан да бұл жұмыс міндетті түрде жүріп жатыр. Айта кететіні, жемқорлыққа қарсы ерікті болатын адамға қойылатын екі талап бар. Біріншісі, ерікті кәмелеттік жасқа толған болуы керек, екіншіден соттылығы болмауы тиіс.
Аталған талаптарға сай болсаңыз, Антикор волонтер кезет сайтында анкета толтырып, өтініш жібере аласыз. Құрметті көрермен, сіздер Стоп жемқорлық бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда жұмыс деген Жәудір Оразхан. Жүздескенше. Ойлай, жемқорлық. Мен осы ауыл жақ әке, айтты неге, үш